Білімі мен ой ұшқырлығының арқасында жаңа құрал ойлап тапқан немесе түрлі құбылыстар сырын ашқан ең жас өнертапқыштар бүгін өз еңбектерінің лайықты бағасын алды. Биыл елімізде алғаш рет оқушылар арасында ұлттық инновациялық байқау ұйымдастырылған болатын. Білікті сарапшылар мен ғалымдардан құралған қазылар жас инноваторлардан келген 300-ден аса бейнероликті көріп бағалаған екен. Ал техниканың заманауи үлгілері кешірек жететін алыс ауыл аймақтағы оқушыларға бөлек аталым